Хабар агенттігінің мини-футболдан бағы өкілдер арасында ұйымдастырылып отырған турнирне биыл сайдың тасындай іріктелген 16 команда қатысады. Үш жылдан бері өтіп келе жатқан спорттық шара ертең, яғни 22 қараша күні Астана-аренада болады. Жарыс алдында ұйымдастыру комитеті төрешілердің қатысуымен кеңес өткізіп, команда жетекшілерімен пікірлесті. Содан соң жеребе тартылып, қарсыластар анықталды. Орта келісім бойынша агенттік атынан сынға қосылатын 4 команда әр топта өнер көрсететін болды. Мысалы, А тобында Хабар 24 арнасы, Талдау және Ақпарат орталығы, Қазақ радиосы, Дикси Ньюс командалары өнер көрсетеді. Б тобында Хабар, Астана, Қазақстан арналары және журналистер үйі бар. В тобында Елерна, Спорт 59, Егемен Қазақстан, Алсы тобында Қазақ ТВ, Елорда, Ақпарат, Экспорт және Қазмедиа орталығы ойнайды. Хабар Кап додасы былтырда, биылда, но бақ лиганың алдындағы соңғы сынақ болды ғой. Журналистер үшін сол бақ лигаға дайындық алдындағы бұл өте үлкен сынақ. Және осы бақ, Хабар Капта кім қалай ойнады, бақ лигада арғай сол ойынын жалғастырып кетіп жатады.